қазақстандағы ақылы жолдардың тарифі өзгерді индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің бұйрығына сәйкес көлік жүргізушілері үшінші қазаннан бастап жол ақысын жаңа тарифпен есептейді енді шымкент қызылорда мен қатынаған жеңіл көліктер 527 жеті теңге төлейді бұл еліміз бойынша жол үшін ең қымбат тариф бағайлық есептік көрсеткішке байланысты есептеледі жалпы алғанда он ақылы жолдың тарифі қымбаттады астана щучинск астана теміртау тараз қайнар және қонаев талдықорған тас жолдарына жеңіл көліктер үшін 200-300 тенге теңге аралығында болмақ алматы қорғас бағытындағы жолға 359 тенге, Қасына Павладар теңге павлодар бағытына 456 тенге және шымкент Қызлорда тас жолына 527 теңге деп бекітілді щучинск алматы қонаев шымкент тараз және шымкенттен өзбекстан шекарасына қатынайтын жол ақса арзандау 72-120 тенге аралығында болады